біз Байзақ ауылы нөмір 6 орта мектебінің оқушылары, 7 А сынып оқушысы Бүркітбай Қарақат. Серікбай Алазмахан, біз туған өлке атты сайыста туған өлкенің белгілі спортшыларын таңдап алған болатынбыз. Жақсылық Шкемпіров 1951 жылы 6 мамырда Тегістік ауылында Жамбыл облысында дүниеге келген. Ол мектеп бітіргеннен кейін зоотехникалық мамандықты қалап, Семейдің мал дәрігерлік институтына түседі. 1974 жылы ол институтты тәмамдап, еліміздің бас қаласы Нұр-Сұлтан қаласына келеді. Оның мұндағы мақсаты елімізге еңбек сіңірген писарьевтің басшылығымен спорттың күрес түрін енгізу болады. Кемеміздің аты Жамбыл облысы әкімдігінің дене шынықтыру және спорт басқармасының Жасыл Кішкенпіров атындағы нөмірі 9 балалар жасөспірімдер спорт мектебі мекемесі болып табылады. Бұл мекеме 1998 жылы мамыр айында Сырдария ауданы әкімінің өкімімен 484 өкімімен спорт мектебі болып ашылған және осы мектепке сол Жақсылық Шкемпіров ағамыздың аты берген болатын. Содан бері осы мектебіміздің аты Жақсылық Шкемпіров ағамыздың атымен аталады. Жақсылық Шкемпіров ағамыз осы Байзақ ауданының тумасы, осында қазіргі Темірбек ауылдық округіне қарасты Тегістік ауылында дүниеге келген. 1951 жылы 6 мамырда дүниеге келген. Өздеріңіз білесіздер, осы жақындағында 73 жыл дүниеден өтті. Бірақ осы 60 жыл өмір жетпіске таянған шағында бұл кісінің өмірбаянын елі бәріміз шекілді болсын, осы өзінен деп осын біледі. Әрбір осы қазақтың деген қазақ азаматтары білу керек болсын, өмір баянын қайырып өскен өмір өткен өмір жолын, қазақтан шыққан ең тұңғыш олимпиада ойындарының жеңімпазы ол Мәскеу олимпиадасы. Өздеріңіз білесіздер, 1980 жылы Москва қаласында өткен, сонда грек рим ол кезде классикалық күрес деп аталатын. В 1975 году большое значение для Жақсылық имела проходившая в Алматы шестилетняя спартакиада народов. Он дрался с лучшими борцами страны и выиграл все, и стал чемпионом спартакиады, и получил первую золотую медаль в своей жизни. Қасында бір келді ғой, қайын мен бір сезім көріп отырмын. Бұл жүрген өмірден нетін қайтамайды ғой. Сен бір қыз жұмыда қысалай өмірінде бір нетін ойламай бір адам кесіп адам етіп келген жоқ, бірақ уже орнына келіп отыр да талант үшін. Ана бірінші талант болды, тура сол ұстап ойлайды ғой. И өмірден нетін қайтамайды. I was Tuvas, a Greco-Roman wrestler in the year 2020, Master of Sports 1971, International Master of Sports 1975, Honorary Master of Sports 1980, the first Olympic champion from Kazakhstan who won a gold medal, one of Moscow 1980, World and Champion 1981, silver medalist of the World Cup 1982.